Мемлекет басшысы үкімет мүшелері мен депутаттардың жалақысына қатысты 5 жылдық мораторий жариялады. Меніңше қазіргі төленіп отырған айлық жеткілікті деп санаймын, деді президент. Есесіне қарулы күштер, құқық қорғау органдары, ұлттық қауіпсіздік қызметі, сыртқы барлау қызметі жұмысын жүйелеп, оларға жағдай жасау үшін жалақысын арттыруды тапсырды. Ішкі істер министрлігі мен ұлттық ұланның арнайы жасақтарының санын көбейту, жауынгерлік әзірлік деңгейін арттыру, қажетті арнайы көліктермен жабдықтау. Барлық құқық қорғау органдарының арнайы жасақтары қызметкерлерінің жалақысын көтеру керек, деді президент. Астана ЛРТ әу бастан дұрыс жоспарланбаған жоба болды. Мұны мойындау керек. Оның үстіне жобаның айналасында жемқорлықтың жері есті. Жаңа рельсті көлік жолына қатысты мемлекет басшысы осылай деді. Қарапайым инфрақұрылымдық жоба ел беделіне нұқсан келтіретін күрделі мәселеге айналды. Қазірдің өзінде қомақты қаражат игерілді, несиелер тартылды. Шетелдік серіктестер алдында ауқымды келісімшарттық міндеттемелер алынды. Енді бұған қатысты тиімді шешімдер қабылдануы тиіс. Бұл жобаны пайдаланудың ықтимал нұсқаларын анықтайтын отандық және шетелдік сәулетшілер мен урбанистерді шақырудан басқа амалымыз жоқ, деді мемлекет басшысы.